Облыс өнеркәсіп өндірісіндегі Ақкөл ауданының үлесі 0,3%. Өңір басшысы Мұрат Ахметжанов халықпен есептік кездесуде инвестициялық тартымдылықты ескерсек, бұл өте төмен көрсеткіш екенін атап өтті. Елордаға жақын орналасқандықтан кәсіпорындар бұл артықшылықты ұтымды пайдалану керек. Оның нәтижесінде салық аударымдары ұлғайып, демек халықтың әл-ауқаты да артады. Аудандық мәдениет үйінде жергілікті өнімдердің көрмесі ұсынылды. Ақкөл тұрғындары қағаздан, пластиктен, ағаштан жасалған бұйымдарын таныстырды. Облыс әкімі балалар сурет үйірмесі тәрбиеленушілерінің шығармаларын да тамашалады. Жергілікті қолөнершілерді қаланы абаттандыруға тартуға болады деп атап өтті Марат Ахметжанов. Ол ауданда Сағдат Нұрмағамбетовтың 100 жылдығы науқымды аталып өткенін, оның құрметіне Ақкөл қаласының көрікті жеріне айналған саябақ ашылғанын еске салды. Мұндай нысандарды басқа елді мекендерде де ашу керек. Жалпы демалыс орындарын салуға ниетті инвесторларды қолдауға жет. Тек жобаларды дұрыс таңдаған абзал. Жаңа жұмыс орындарын ашылуына мән беру керек. Оның ішінде туризм саласына көңіл бөліп, елордалық қонақтарға назар аудару ләзім. Қол бос болған кезде, бір демалыс күндер болған кезде қайда барасың? Алысқа шыға алмайсың. Мына Ақкөл. Сондықтан осындай жағдай жасап, енді осы жерде бір керемет келіп, бір күн демалса да, екі күн жатса да осы жерде тамағын түнеуі бар, басқа ойын сауығы бар, бәріне осы жерден ақшаны қалдырса, сіздерге неге осы туризм саласын дамытуға қандай кедергі бар? Ең бастысы табиғаты қандай керемет Ақкөл. Халық бәрі келеді осында, мұнда бәрін жасауға болады, жағдайдың бәрі. Ал бірақ та туризм мына біздің жаңағыдай бір-екі объекттен басқа былай дамып салынып жатқан неміз жоқ. Ауданда ауыл шаруашылығы саласы тұрақты дамып келеді. Биыл агроөнеркәсіптік кешенді мемлекеттік қолдауға 2 миллиард 700 миллион теңге бағытталды. Оның 40%-дан астамы қайтарымсыз субсидиялар. Диқандар жақсы өнім жинап, мол пайда алды. Әрине, бұл халықтың әл-ауқатына жағымды әсер ету керек. В районе тоже отмечается. Ауданда оң нәтижелер байқалады. Астықтың орташа өнімділігі гектарына 14 центнерден болды. Жалпы 220 мың тонна астық жиналды. Былтыр білесіздер, ауданда өнімділік гектарына небәрі 5,5 центнер болды және шамамен 80 мың тонна өнім жиналды. Мұның бәрі уақытында қабылданған шаралардың арқасында. Елеулі мемлекеттік қолдау және басқалары, бірақ мен тағы да айтқым келеді, ең бастысы адам, жұмысшылар еңбегінің жемісі бұл. Президент те осыны әрқашан ерекше атап өтеді. Содан соң облыс әкімі тұрғын үй құрылысына тоқталды. Соңғы 3 жылда ауданда 45 пәтерлі несиелік үй пайдалануға берілді. Одан халықтың әлеуметтік осал топтары үшін пәтерлі сатып алынды. Алайда ауданда мемлекеттік бюджет есебінен салынып жатқан сақалды құрылыс та бар. Осындай мәселелер мердігерлердің жауапсыздығы, жобаға енгізілген түзетулерге байланысты қосымша қаржыландырудың қажеттілігі себептерінен туындайды. Бұл атқарушы органдар тарапынан қадағалау болмауының салдары деп атап өтті өңір басшысы. Аудан әкімдігіне құрылысты аяқтау мәселесін пысықтау тапсырылды. Енді халықтың әлеуметтік осал топтары үшін үйлер сатып алынады. Міне бүгінгі 16 пәтерді біз тауар ретінде сатып алдық. Бұл жұмыс кезек азайғанша жалғасады. Бұл көп балалы аналар, жетім балалар және басқа да мұқтаж жандар. Биыл облыс бойынша 900 пәтер сатып аламыз. Келесі жылға да ақша бар. Мұнда таңдау болады. Ең жайлы пәтерлерді салғандардан баспана сатып аламыз. Жыл соңына дейін Ақкөл қаласында 18 екі пәтерлі үйдің құрылысын аяқтау жоспарлануда. Бұл 36 отбасының тұрғын үймен қамтамасыз етіп, кезекті қысқартуға мүмкіндік береді. Ақкөл ауданының көп балалы аналары жаңа пәтерлердің кілттерін алды. Барлық 16 отбасы. Олардың кейбіреулері үйлерді 10 жылдан астам күтті. Әрбір пәтердің ауданы 80 шаршы метрден асады. Бүгінгі күн маған және менің отбасыма өте қуанышты күн. Біз жаңа үй алдық. Біріншіден біздің президентімізге алғыс айтамыз. Ауданның дамуына айрықша үлес қосқан Ақкөл азаматтары өңір басшысының қолынан Сағадат Нұрмағамбетовтың 100 жылдығына арналған медальдар мен облыс әкімінің алғыс хаттарын алды. Халықпен кездесуде жолдарды жөндеу, сумен жабдықтау, балаларды тасымалдау үшін автобустың қажеттілігі және тағы басқа тақырыптар көтерілді. Сондай-ақ азаматтардың жеке қабылдауында өңір басшысы Ақкөл тұрғындарының сұрақтарына жауап берді. Евгений Варанкин, Эльмира Успанова, Бауыржан Смағұлов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.